Үшінші баспанасы Көкшетауда осы қарындасымызға бұйырып отыр. Рахмет сіздерге. Құтты болсын. Міне, мына жерде мынаны ашайық. О, қызықтың бәрі мынаның ішінде жатыр. Үш бөлмелі пәтердің кілті. Рахмет, рахмет. Мінекейіңіз, игілігіңізге ұстаңыз. А, Рахмет құтты болсын. сіздерге. Үйің бар енді сенің. Қорына рахмет, халқымға рахмет, осы көмек жасап. Алла тағала осы не балапандарды жылатпай, осы бізге көмектесіп, сіздерге де рахмет, Алла разы болсын. Ойлаған жоқ мен, честно, мен ойлағанмын, расы, видео бірдеңе болып қалды ма деп. Мен вообще қуанып тұрмын, честно. Керемет, керемет. Енді барып жаңа үйді көрейік. Ал, үй құтты болсын. Алла тағала ішін берекелі етсін. Ресми лентасын кесейік.